Жанат Евро ода қаржыландыратын ауылдың дамуы, елдің дамуы жобасына тоқталып кетсеңіз, жалпы сіздер бұл жобадан қандай нәтиже күтіп отырсыздар? Нәтиже деген конструктивтік диалог құру халықпен және жергілікті атқаратын органдардан, мәслихаттардан сол бірге жұмыс жасайтын, мысалы жоспар деген ауылдың жоспарды қарастыру үшін қандай саланы дамыту керек, қандай бағытқа бюджеттен қаражат бөліну керек. Мысалы да, қазіргі кезде бүкіл заңнамалар бар да бізде жергілікті басқару органдарының және жергілікті өзін басқару деген тұжырымдасы бар, заң бар да бізде сол. Сондықтан біз ойлаймыз, халықпен уже халықты тыңдау керек, халықты шақыру керек. Диалог құру. Біз сол бағыт бойынша тренинг жоспарлап отырмыз. Бүкіл қандай мүмкіндіктер бар. Мысалы да, әрбір халықтың, ауылда тұратын халықтың қандай мүмкіндігі бар. Негізі біздің бас заңымыз, конституциямыздан бастап құқығымыз, сосын жергілікті мемлекеттік жүйесі туралы, жергілікті өзін басқару деген сондай нәтижеге шықтық. Шағын және орта бизнесті қолдау. Қазіргі кезде сізге мәлім да, көбісі экономиканың маңыздысы шағын және орта бизнес. Сол саланы дамыту үшін қолдау керек. Мемлекеттен қаражат бөлінеді, мысалы, дорожная карта бизнеса деген соң айтылады, жол картасы, еңбек картасы бар да. Бірақ қазіргі кезде сол бағдарлама бойынша уақытша қаражат бөлінбейді, уақытша да. Сондықтан басқа егер мүмкіндіктер болса халыққа да, ол қажет деп санаймыз да біз. Сол мемлекеттік әкімшілінің органдарда сол жобаны қолдайды. Сондықтан біз ойлаймыз, үміттенеміз, барымыз бірігіп жобаны қарастырып, мысалы наубахана болсын да, мысалы да, немесе денсаулық сақтау саласында да, білім саласында да ауылға қажет нәрсе керек, қажет пайдалы жобалар болса, сол біздің жақсы болады. Біз мысалы қаражат бөлінеміз. Біріншіден оқудан бастаймыз, оқу тренингтен бастаймыз. Сосын ары қарай ашық түрде, ашық конкурс жариялаймыз. Сол жұмыс тобы қатысады, сол қарастырады. Бүкіл онлайн түрде жүргіземіз. Бүкіл заявкалар, цифрландыру процестер болады. Біздің негізгі басты мақсат, біздің жеке меншік мекемесінің интегрити астана деген адалдық, ашықтық и қоғамдық қатысу. Соны принциптерді біз қамтамасыз етеміз, сол бағытта. Жаңа сізді айтып жатырсыз, мысалға оқыту жүргіземіз, тренингтер жүргіземіз деп, бұларды қандай адамдар жүргізеді? Мысалға ауылдан хабары бар адамдар ма, және оқуға кімдер қатысады, ақпараттандыру қалай жүреді? Біріншіден ақпараттандыру деген жергілікті әкім туралы, мысалы, сосын мектеп туралы. Біріншіден анау бізде заң бойынша жергілікті қоғамның собраниясы бар. Сол адамдардың 4 жылға сайланады. Мысалы, 10-15 адамдан құрады сол бағыт. Әр селолық округтарда сондай бар, ауылдың округтарда. Мысалы, округді қарасақ, әрбір округта, мысалы, 4-5 ауыл бар. 4-5 ауылдан, әрбір ауылдан қоғам өз кандидатураны ұсынады. Мысалы да, сходта кандидатураны ұсынады, белсенді азаматты, тәжірибесі бар, соны ұсынады. Мәслихат шешімен бекітіледі, мысалы. Біріншіден сол халықтарды жоспарланып жатырмыз. Образовательный сол халықтардан, әрбір селолық округтің алып сол адамдарды. Екіншіден мемлекеттік қызметте істейтін, мысалы, жаңадан сайланған әкімдер болады, мысалы да, қазіргі кезде сол халықпен жұмыс тікелей байланысты үшін қандай
қандай бағытқа, қалай жұмыс жасауға керек сол екіншіден де. Тағы да, егер белсенді азаматтар болса, олар да құбар қатысуға, біз ашықпыз, ешқандай кедерге болмайды. Мысалы, егер желание болса, сол қатыса алады. Мысалы да, сол ауданнан да, үш ауданнан да. Но бірақ, егер онлайн өткізек, басқа ауданнан да, сол белсенді азаматтар қатысуға мүмкіндігі бар. Солтүстік Қазақстан облысынан үш аудан енді деп отырсыз, олар қандай аудандар? Болашақта жаңағы қаражатқа, жаңа бизнесті қаржыландырамыз деп жатырсыз. Өзге аудандардың тұрғындары үміт ете алады ма? Өте маңызды сұрақ. Қазіргі кезде біз Айыртау, Қызылжар, Мамлют аудандарда тікелей байланыста жұмыс жасаймыз. Сол аудандан егер оқу ретінде қарасақ, егер онлайн форматта болса, басқа аудандарда қатысқа мүмкіндігі бар. Бірақ егер қаржыландыру бойынша анау шағын және орта бизнесті қарасақ, бізде жоба бюджет бойынша тек қана сол үш ауданға қарастырылған. Қаржыландыру мүмкіндігі пока жоқ сол бізде де. Ну, ары қарай, егер тағы да жобаны дамытып, тағы да егер біздің донорлар қараса, мұнда нәтижелер шығып жатыр, халық жақсы пайдаланып жатыр, сол біздің әкімшілік қолдау жасап жатыр да, бірге жұмыс жасап жатқан болса, басқа ауданда да тоже тырысамыз сол. Ал бизнес ашқысы келетін адамдарға кеңестер беріледі ме? Бизнес идеяларға, жаңа жоба жасауға сіздердің тараптарыңызда? Иә, әрине. Бізде егер тренингті қарасақ, екі бағыт бойынша болады. Мысалы, бірінші бағыт жергілікті өзін-өзін басқару деген, қандай мүмкіндігі бар, қандай бағытқа жұмыс жасауға болады, мысалы да, жергілікті әкімменді. Екінші бағыт шағын және орта бизнес, қалай ашуға болады, қандай салада жұмыс жасауға болады, қандай анау сосына деген бухгалтерлік отчеттер қалай тапсыруға болады. Сондай көп-көп-көп нәрсе шығады ғой да. Сол как раз осы жылда сол тренингтерді болады бізде. Келесі жылда қаржыландыру болады. Сосын оборудование да, анау бүкіл егер жобаны алсақ, сатып алуға бұл оборудование керек, мысалы да, сосын ғимарат дайындау керек. Ну, көп-көп нәрсені қарастыру керек. Сол келесі жылда соны жүзеге асыруға тырысамыз. Бұл бизнес идеялар шағын бизнес шағында, басым шағында. Просто басқа бизнес, үлкен бизнес қарасақ, ол қазіргі кезде мемлекет тарапынан қолдау алады, уже деген жақсы жұмыс атқарып жатыр, анау салық төлейді. Оларға ешқандай көмегі қажет емес сияқты да сол. Вот шағын орта бизнес керек. Жергілікті өзін өзі басқаруға келсек, бұл бағытта сіздердің қандай жоспарларыңыз бар? Әрине, бұл жергілікті өзін өзі басқару ауылды жерде кішкене кенжелеп қалған десек болады. Осы бағытта сіздер қалай, мына халықтың құқықтық сауаттылығын ашасыздар ма? Заң берген мүмкіндіктерін түсіндіресіздер ме? Сіз жақсы айтыңыз, мысалы да, біріншіден заң құқығын түсіреміз. Біріншіден де, сосын анау деген пікірлерді тыңдаймыз, қандай пікірлері бар, қандай мысалы бағытта олар ауылды дамыту үшін қандай пікірлері бар, мысалы да. Сол, соны бір мен айттым ғой, анау мысалы ауылдың дамыту туралы жоспар бар. Сол жоспар екі жылға бекітіледі. Мақсаттың бірі, сол баны қарастыру үшін нақты шешімдерге келеді, қандай вообще қажет емес па, қажет керек па, сон қандай қаражат керек да, мысалы қандай кемшіліктер бар, мысалы ауылда да, су ма, жол ма, егер интернет па, соны қарастыру үшін халықтың сенімі артыру керек, сол көтеру керек да, мысалы билікке көтеру сенімді қол керек. Біздің халық кішкене шаршап жатыр да, кішкене шаршап жатыр. Біз айтамыз, бізді ешкім тыңдамайды. Одында кіріспей ақ қояйық да, өз үйде отырайық та, шай ішіп, анау жұмысымыз бар, анау не үшін ол керек да, біздің
саясатке қатысым жоқ та, мысалы да. Но бірақ саясатке қарасақ, мынау саясат емес, мынау өздеріңізге келетін нәрселері ғой. Бүкіл заңнамаларға қатысақ, мысалы, округтардан да шешімдерді қабылдаса, өзің ғана да, ол ертең қалай халық сосын сол заңнамамен жұмыс жасаса, қалай сосын кемшіліктер болады, мысалы. Қазіргі кезде алдын бюджетті қарасақ, мысалы, қазір анау салықтарды көбейтеді ғой. Мысалы, жер салық, мысалы, да? Мүлік салық. Мүлік салық, да. Сол салықтар, ану, жергілікті округтан бюджетті қалады. Сол салықтарды қалай жұмсаймыз, қандай бағытқа жұмсаймыз, сол халықтан сұрау керек, біріншіден, да? Халық, егер халық өзі салықты төлейді, ой, конституция бойынша заңы құқы бар. Сондықтан тікелей байланыста жұмыс жасаумен, жасауға керек, мысалы, халықпен. Бұл жерде халық белсенді болу керек дейсіз ғой, әркім өзінен бастау керек. Әрбір ауылда сонда белсенді азаматтар бар. Бірақ оларға кішкене ұшы айтқанда мотивация жасау керек. Мотивация жасау керек, ертең олар қараса... Ынталандыру керек дейсіз ғой. Егер оларға ертең қараса, біз пікірлері айтамыз, ұсыныс жасаймыз, бізді тыңдайды. Мысалы, сол біз айттық, мысалы, мектептің ғимаратты секция ашу керек, мысалы, да? Каратэ секция, мысалы, болса, да? Сол шешілетін болса, ол сенім артырады, мысалы, да? А егер олар айтса, ешкім тыңдамай болса, ол әрине солай, сол қалпына қалады, сол деңгейінде қалады. Сіз жаңа айтып жатырсыз, оқытамыз деп, жаңа онлайн болады, ал мынау тұрғындарға барып, олармен кездесу, ауылдарды аралау жоспарларыңызда бар ма? Әрине бар. Бізде гибридный формат, басында онлайн, офлайн. Біз барамыз, әрбір, мысалы, ауылдың округтарды белгілдік, мысалы, сол ауылдар барамыз, халықпен кездесеміз. Қандай өр пікіріңіз бар, қандай ұсыныстар бар, да, сол жұмыс керек. Халықпен бару керек, сол. Сіз білесіз ғой, мысалы, биліктен біреу келсе, мысалы, министр болсын да, әкім болсын да, ол депутат болсын да, мәжілістен, олар жақсы ауылдарға апарылады. Мысалы... Мәселелерді көрсетпейді. Да, мәселелерді көрсетпейді, бірақ жақсы ауылдарға, инфраструктура ауылдың бар, соған қарастырады. Токаев айтты ғой, президентіміз, форматты өзгерту керек, депутаттардың форматты өзгерту керек. Сіз бүкіл халықпен тікелей байланыста жұмыс жасаңыз. Анау деген әкімдікінің маршрутпен жүрмеңіз, сіз өзіңіз таңдап, өзіңіз әрбір глубинкаға, әрбір ауылға бару керек. Сол керек бізге қазір, сол. Өздеріңіз бұны қарастырып жатырсыз, да ма? Иә. Соны біз өтеді. Болашақ жоқ ауылдар бар, да, солтүстік Қазақстан облысында. Өкінішке орай, сондай көп саз сондай ауылдар, ешқандай объектілер жоқ. Мектепке балаларды апарат, қанша шақырымға да, там, сол. Ойлану керек, қалай вообще, сол халықпен қалай, не істеуге болады, мысалы, да? Не перспективны деген, болашағы жоқ деген ауылдарымен не істеуге болады, да, мысалы, да? Болашақ жоқ деген ауылдарға бюджет бөлінбейді, мысалы, да? Егер олар айтады, не үшін бөлеміз, да? Болашағы. Да, болашағы жоқ, да, ертең просто халықтар кетеді, да, мысалы, 3-4 улица бар, или 2 улица, да, там, сол, болды. Немесе ол адамдарды басқа дамыған ауылдарға көшу. Иә, көшу, да. Сол көшу үшін қаражат керек тоже, да, мысалы. Мысалы, сол халықта ақша жоқ, қаражат жоқ шығар. Біріншіден, олар тұратанда, да. Екіншіден, олар ойлайды, мысалы, біз мында тудық, біздің ата-анамыз мында, да, жерлерінде, да. Сол біз осында боламыз, да. Сол қарастыру керек. Жан жақтан қарастырып. Бізде әсіресе қазақ ауылдарында мынандай психология қалыптасқан, ауыл әкімі аудан әкімінің бауыры болуы мүмкін, не? Осылай сын айтылмай жатады. Осы тұста халықтың психологиясын өзгерту керек пе екен? Иә, өте маңызды мәселе. Мен бізде мысалы Еуропадық одақтың тәжірибесін қарасақ, мысалы да, шетелден қарасақ, мысалы Германия алсақ, бірге тұратын көршілер
Бір көрші, мысалы, екінші көршіге, мысалы, егер ол көлікті ашылса, ано майда ауыстыру үшін, да, ол хабарласады, мысалы, да, жергілікті полицияға. Мысалы, менің көршім осылай осындай істеп жатыр. Ол СТО бармай, осында үйді жоспарын жатыр. Олар келеді, штраф салады. Соны пайдалану керек бізге де, да? Білем қой мені, что анау бізде сондай ментальность деген сондай бар, өзгерту керек. И халықпен, вот мен ойлаймын, үміттенемін, да, осылай айтамыз, да, мысалы, сіз ұят болмайды, да, сіз айттыңыз, да. Ертең просто сіз айтпасаңыз, кім айтады оны, да? Ертең сіздің балаларыңыз тұрады, сол егер осындай кішкім шешілмейді ғой мәселені. Иә, бізде осындай психология бар, бастықтың баласы, әкімнің туысы, оған үндеуге болмайды, сын айтуға болмайды. Соны психологияға өзгерту керек қой. Қазіргі кезде болашақ тұруға ойлану керек. Ертең балалар тұрады, сосын егер осындай әке шешелер осылай істесе, балалар тоже осылай істейді. А қалай, қашан өзгереміз тады? Уже 30 жылдан асты ғой тәуелсіздік алған кейін. Енді өзгерту керек қой кішкене. Әркім өзімізден бастауымыз керек дейсіз ғой. Өзімізден бастау керек, да, өзімізден бастау керек, қатысу керек, белсенді ұсыныс, пікірлерді жазып, кемшіліктерге көтеріліп, да, мысалы айтып, мен ешқандай деген анау митинг деген керек емес, просто диалог құрастыру керек, да, конструктивті. Мәдени түрде конструктивтік диалог құру керек, да. Сізді халық сайланды, мысалы, да, анау жергілікті собрание деген сол. Сіз анау халықтың енді үмітін арттыру керек қой, сол қолдау керек қой. Ертең просто олар сұрайды ғой, біз сізді, мысалы, да, сайландық, сіз не істедіңіз, да, мысалы, да. Жауап алу керек, да, мен ойымша ұят болады. Егер аудан әкімді тоже шешілмесе, облыстық шығару керек сол. Бұрынғы жұмыс жасайтын принциптер болмай тұр. Бір жаңа айтып жатырсыз ғой, бұл тек қана біздің өңірде ғана емес қой, бұл тәжірибе республиканың басқа өңірлері енді ме? Иә, ол тәжірибе екі аймақта болды, мысалы Маңғыстау облысы, Шығыс Қазақстан облысы. Қорытынды жақсы ма оларда? Иә, қорытынды жақсы. Мысалы Маңғыстау облысында Азаматтық альянс деген мекемесі бар, сол жобаны аяқталды, қорытындысы бар. Қазір олардың халықтары оны көріп, оны жан-жақтан сұрап, тағы да ұсыныс жасап жатыр. Тағы да жобаны давайте сол жасайықшы бірге, да. Біз дайынбыз, да. Бізде осындай ұсыныстар бар. Бізде анау шағын бизнесті ашу ниетіміз бар. Сол олар қазір тағы да, мен ойлаймын, конкурсқа қатысатын шығар, да. И сондай. Оларда тоже, мысалы, аудандар көп қой, да, мысалы, ол үш аудан, екі ауданда, мысалы, алынды, басқа аудандарда жұмыс жасау керек, қажет нәрсе. Жергілікті өзін-өзі басқару деп, осының тетіктерін айтып жатырсыз, қалай көмек беру керек деп. Жалпы осы Қазақстанда өзін-өзі жергілікті, өзін-өзі басқарудың құқықтық базасы жетілген бе, бұл талапқа сай ма, әлде жетілдіруді қажет етеді ме? Жетілдіру қажет. Мысалы, қазіргі кезде... Бұл жерде бір әлемдік тәжірибені есепке алу керек пе? Иә, иә, иә. Анау жолдауыны қарасақ, президентіміз айтты, оны деген хартия деген жергілікті өзін-өзін басқару, Еуропалық хартиясыны, оны ратификацияландыру, оның нәтижесін алып, мысалы, біздің заңнамалық базалары, құқықтық заңнамалық база енгізу керек, қажет нәрсе. Қазіргі кезде ұлттық экономика министрлігі басқа мүдделі органдармен бірлігіп, белсенді азаматтармен жұмыс топ құрылды, сол заңды қарастырып жатыр. Мысалы, жергілікті басқару бөлек, жергілікті өзін-өзін басқару ол бөлек. Басқа заңда болады, кеңесті дамытып, бүкіл салықтарды қарап, децентрализация деген мысалы, да. Солтүстік Қазақстан облысын қарасақ, мысалы, Худяков деген сол кісі сол жұмыс тобында бар, тікелей эфирде қатысамыз сонда, да. Қазіргі кезде сол заң премьер-министрдің кеңсесіне кіргізді, бірақ тағы бар еще уақыт керек жан жақтан қарастырып. Біз тоже ойлаймыз, мысалы, қазіргі кезде деген ауылдармен жұмыс жасап,
Сосын ұсыныстарды жіберуге керек ұлттық экономика министрлігі, басқа мүдделі органдармен. Ұлттық базаны жетілдіру үшін бұйрықтар болады, мысалы. Ұлттық экономика министрлігі бұйрықтар болады. Соған да ұсыныстар болады. Енгізуге керек нәрсе. Жоспарлы. Жоспарлыңыз бар да бізде. Сондай процесс керек ол соң.